Түркістандағы оқушылар сарайында Республикалық Қазақстанда осы байқауының облыстық іріктеу сайысы өткізілді. Оған өңірдегі 16 жастан 70-ке жуық жасөспірім қатысып бағын сынады. Іріктеуден өткен 25 өнерпаз Шымкенттегі республикалық сайысқа жолдама алды. Қазақстан даусы республикалық байқауының облыстық іріктеуі өтті. Облыс көлемінде дарынды да талантты 70-ке тарта жас өнерпаздарымыз қатысып, оның ішінен 24 бала іріктеніп алынды. Енді сол өнерпаздарымыз Шымкент қаласында өтетін республикалық байқауға жолдама алып, мінекей бүгін сапарға шыққалы отыр. Сол облысымыздағы үздік шыққан жас дарынды өнерпаздарымызға сапарларына сәттілік тілеп, биік белестерді бағындыруларына тілектеспіз. Жан болсын, үстем болсын мәрігі. Әр қашан, жеңісіңді көрігі. Сырымызда бітесін, жырымызда бітесін. Жырымызда бітесін. Кеше ғана Түркістан қаласында болып өткен іріктеуден өтіп, Шымкентке тағы да іріктеу кезеңіне Алла қаласа жол жүргелі жатырмыз. Жалпы өткен іріктеуде көбінесе басты назар аударғаны әрине ең бірінші талант, дауысқа мән беріледі. Ол жерде 60 шақты үміткер қатысты. Сол 60 шақты үміткердің арасынан бірі болып өтіп не Алла қаласа келесі іріктеуге бара жатырмыз. Ол жаққа мен қазір өзімнің ең бірінші дайындаған репертуарым Андрео Бачелидің «Бессаме мучо» әні. Одан кейін тағы да сұрап қалып жатса, Гипси Кингтің «Бамбалио» әні, және де осы Нотр-Дам қойылымындағы «Гароудың Бел» әнін орындайтын боламын. Кастинг Түркістан облысы әкімдігінің қолдауымен және түріктілдес елдердің креативті индустриясы қауымдастығының ұйымдастыруымен өтті. Түркістан облысы аумағының көлемі бойынша Қазақстан дауысы өтті оқушылар сарайында. Бұл жобаға бүткіл мен өлең айталам, 16-дан жоғары, 16-дан жоғары жасы жоғары адамдар қатысты. Эстрадалық шеберлігін, одан кейін мынау халық әндерін айтып, 70 шақты адам қатысып, содан іріктеу бойынша 24 адамды біз алдық, қабылдап алдық. Жюри мүшесі болғаны сол индустрияның директоры, одан кейін Қанат Раимович деген белгілі композитор біздің оқушылар сарайында жұмыс істейді. Одан кейін мен өзім отырдым. Әділғазылар алқасы әділ бағалады. Бүгінгі таңда мына 7 мамырда біз осы сол жерден сол іріктеуден өткен азаматтарымызды, азаматшаларымызды Шымкент қаласына, Шымкент қаласына шығарып салдық. Тілейтінім сәттілік. Жеңіспен оралсын. Соңғы 10 жылдықтағы елімізде ең танымал телевизиялық бағдарламалардың бірі Қазақстанда осы жобасы. Шағын автобуста шабытқа бөленіп шарықтата шырқаған жастар шырайлы Шымқаланы бағындыруға бет алды. Міне, бұлақ көрсен көзін аш деген ғибратты мәтел тума таланттарды қолдауға қалтқысыз қызмет етіп жатқан оқушылар сарайының ұжымын арналғандай. Ескендір Ертайра, Оман келді, Тұран Түркістан.